Мерекесіз мереке. Мерам қарсаңында Қызылордада көп балалы ана әкімдіктің алдында аштық жариялады. Ашынған келіншектің мұндай қадамға баруына полицияға жазған арызының 3 жылдан бері қаралмау себеп болса керек. Жалпы Динара Дастенова тап болған оқиға кез келген адамның басынан өтуі мүмкін. Тілшіміз тарқатып айтсын. Келесі материалдан көрейік. Аудан жұртшылығы абыр-сабыр мерекеге дайындалып жатқанда Динара Дастенова таңатқаннан әкімдік алдына арыздарын арқалап тағы келді. Бұл жолы ашынған тұрғын айта-айта шаршаған арызын әкімге тағы жеткізу үшін емес, көпшілік жүретін ортада аштық жариялауға келген. Ал аштықты әкім заңсыз деп қайта-қайта Динараға келгелі ескерту жасаумен болды. Қазақстан Республикасының 95-ші жылғы 17-ші наурыздағы заңының 7-ші бабына сәйкес Қазалы қаласы әкімі ғимаратының жанында денсаулық сақтау білім беру мекемелерінің орналасуына байланысты өткізуге жол Алайда Динара ескертуді елеген жоқ. Айтуынша бұл мәселе осыдан 3 жыл бұрын басталған. Жеке куәлігімнің көшірмесімен қызылордалық тұрғын менің рұқсатымсыз несие рәсімдеп Ақтөбе қаласындағы супермаркеттердің бірінен банк арқылы 390 мың теңге болатын ұялы телефон алыпты дейді. Динара куәлігінің көшірмесін танысына ақшалай несие алып беремін деген соң ғана бергенін айтады. Алайда ол құжаттың өзі танымайтын адамның қалай қолына түскенінен Ақтөбеден несиенің қалай рәсімделгенінен бейхабар. Соның салдарынан бүгінде 40 мың теңге жалақыға жұмыс істейтін 3 баланың анасы банкке 600 мың теңгеге жуық қарызға батыпты. Содан бері 2,5 жыл болды мінекей. Бас прокуратураға, ішкі істер министріне, Ақтөбе қаласының прокуратурасына, Қызылорда облысының әкіміне, прокуратурасына, Қазалы аудандық прокуратураға, Қазалы ауданының әкіміне, барлық жерге 2,5 жыл болды мінекей. Шаршадым. Арызданып, ешқандай нәтиже жоқ. Нәтиже шықпағасын, мен аштық жариялауға келіп тұрмын осы жерге. Қашан талабым орындаламын дегенше, мен осы жерде өлуге бармын. Күннің суығына қарамай аш қалған тұрғынға әкім ескерту әсер етпегесін полицейлер келіп, заңсыз жерде ереуілдетті деп хаттама толтырды. Динара, менің атымдағы несие бүгінде көбейіп, банк жалақы алатын шотымды бұғаттап тастады дейді. Енді бір отбасын асырап отырған 3 баланың анасы табатын аз-маз табысына да қол жеткізе алмай отыр. Ал дәл қазір күні бойы нәр татпай әкімдік алдында әділдік талап еткен әйел әлсіреп құлау алдында тұр. Абай Нұржан, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда облысы.